ақш ғарыш агенттігінің ай орбитасына ұшырған орион ғарыш кемесі жерге оралды. Ол жоспарлағандай тынық мұхитына барып қонды. Ғарыш кемесі жер серігіне қарашаның 16-сында ұшырылған еді. Сапар сынақ ретінде ұшқышы жүзеге асырылды. Оның барысында орион жер серігін екі рет айналып өтіп түрлі аппаратты тексеріп зерттеді. Бұл сапар 2024 жылы айға ғарышкерлерді ұшыруға дайындық болды. Бұл миссия өте сәтті болды. Енді ғарыш кемесін одан әрі жетілдіріп, Артемида 2 бағдарламасына дайындалмақпыз. Алда көп жұмыс тұр. Себебі біз келесі жолы айға ғарышкерлерді аттандыруды жоспарлап отырмыз.